Осы айтыстан алған ең үлкен гонорарыңыз қандай? Мен андағы айта алмаймын. Неге айта алмайсыз? Бәрін айтып кеп осы депутаттар келгенде тоқтап қалмақшы енді осы. Маған да жан керек. Қандай машина алды, қанша ақша алды деген әңгімені жазып та жатады, айтып та жатады. Сол маған батылады. Ана ақынның не айтқанында шаруасы жоқ. Кім не алды деп соны санап отырады. Кейде ана айтыс өткен жердің арендасының да ақшасын табамай қиналып қалған кездер болды. Бір рет солай қиналып қалып 600 мың мойныма мінді. Осы сендер храпыновты көп әжуа жасайсыңдар өлеңмен, көп тиісесіңдер, бірақ храпыновтың айтысқа жасаған жақсылығын білмейсіңдер деп. Осы бір жақсылық. Ассалаумағалейкум, айтыскер қауым, YouTube көрермендер. Айтыстрайктың бүгінгі қонағы қазақ айтысының қаранары, қазақ руханиятының абызы, Отан орденінің иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, осы айтыстың әкесі деп айтсақ та артық етпейді. Жүрсін Ерманов ағамыз. Аға, біз қош келдік пе? Сіз қош келдіңіз бе? Сіздің үйде отырасыз ғой енді. Қош келдік. Негізі аға, халық сізді айтыстан қалай іздесе, айтыстрайктан да солай іздеп жатыр. Өйткені Жүрсін Ермановпен сұхбат болса деген пікірлердің қарасы өте көп екен. Соны арнайы сіздің денсаулығыңыздың беті бері қараған күттік. Бүгін сәті бүгін түсіп тұр екен. Қазақ енді ауырып тұрдым, аунап тұрдым дейді. Мұхиттың арғы жағына барып түрлі медицинаның түрі дәрігерлерді көріп келдіңіз. Бірақ айналып келгенде осы халықтың ақпадасы мен дұғасы мен туған елдің топырағынан шипататын. Тіпті мынау Алматы облысы бақанасының күріші ем болды. Бір кісілер түс көріп сол дәрі дәрмекті әкеп берді. Содан ем болды деп айтқан екенсіз. Осы бір тарқатып айтып беріңізші. Мұхиттың арғы жағына ем бардым деген сөзім жалған сөз болады. Мен шетелден барып емделген жерім Швейцария. Оны көрдім, мұхит жоқ. Әдемі бақанасының көрші дегенің арасы. Маған бір әйел звондады, танымайын. Осындай біз бір жаңа дәрі жасап шығарып, 9 жыл зерттеп, күріштің қауызынан дәрі жасайды екен. Басқа жерлерде күріштен шықпай қойды, тек бақанасының күрішінен алдық. Сон сентябрьде бір қария түсіме барып, аян берді дейді. Мына дәрің жүрсіңдер, мен ауырып отырғой, апарып бер соған. Ем болады деп. Соны мен таба алмай жүріп болған екен, осы бір айдан бері соның дәрісін ішіп жатырмын. Алдыңғы күні тағы бір жаңа дәрі шықты деп, ол әлде испытание жасап жатырмын, маған мына не болар екен деп. Әлі түс көрмеп па? Сондай. Мен емдемеген, ем шығарған жоқ Қазақстанда. Өзім танымаймын, үйге келеді, мен сізді жазып жіберетін құдіретім бар деп. 5-6 ауы келді. Бәрінікі жайсыз болып шықты әшейін. Бірақ шүкір алдыға жаңағы көптің тілегі қабыл болды ма? Иә. Ажалдың аузына барып қайтып. Онда қызық ештеңе жоқ екен деп қайтып келіп жатырмын ғой. Иә, аман жүріңіз аға. Иә. Аға, сізге қоятын сұрақтардың қатары өте көп, бірақ енді ең негізгілерін қояйық. Жарайды. Жалпы осы шағын осы бір YouTube жобаның өзін жасайтын кезде біз көптеген бір әйтеуір бір тосқауылдарға, кедергілерге тап боламыз. Мына сценарийін жазу керек, мына түсіретін балалардың жалақысын табу керек, таралымы бар бұның, монтажы бар деген сияқты. Мына заманның өзінде сондай бір қиындықтарға кейде төзбей қалып жатамыз. Сіз енді анау қылышына қан тамып тұрған кеңес өкіметінде айтыс сияқты ақсүйек өнерді республика сарайына алып шығып, оны теледидардан беріп, айтысты аса жақтыра қоймайтын бір ғалымдар мен әдебиет өкілдерін тұрақта келіп сарапшылық қылып қойдыңыз. Бай көп болғанмен жомарт аз, олардың тілінде айтысқа тұрақты демеуші қылып қойдыңыз. Осының бәрі жалпы қолыңыздан қалай келді сол заманда? Мен де таңғалдым. Мен өзім ауылды өскен иран адам едім. Көп сөйлей қоймайтын. Осы айтысқа қосылғаннан бері мен сөйлегіш болып кеттім, батыл болып кеттім. Мен бір сөзімді көп келтіреді ғой, айтыс үшін шайтанмен де тіл табысам деген сөзімді. Сол тіл табысудың реті келеді әйтеуір. Бұл айтысты қайта қайта жауып түсіріп жатты ғой, өзің де көрсің. Иә. 11-ші жылым екен айтыстың спонсоры меценат амангелді ермегаевпен Өмірзақ Сәрсенов бердіп Түркияға апарамыз бұл айтыс деп министр Құлмұхамедтің алдына бардық. Құлмұхамед алдымызға шайып салды, міне Назарбаевтың нұсқауы жатыр айтысты тоқтатыңдар деп. Қалай барасыңдар Түркияға деп. Кәдімгідей көрдіңіздер ма? Иә, одан да өттік. Бірақ қамқорлық жасағандар да аз болған жоқ. Иә. Баяғыда жекпе жек айтыс деген болды ма? Иә, иә. Соны ашайын деп кімге Дариға Назарбаеваға бардым, хабар агенттігінің төрағасы еді. Сөз жоқ, аша бер деді. Бірақ мынаған тиіспесең болды деді.
Мен түсініп қойдым. Әкесін айтып отыр. Қайдан тиіспейді. Ринаттар. Үш қыздың, үш жүздің тағдырынан көрі бізге, үш қыздың балашағы қиын болып тұрлып берілер. Бірақ Дарияға мақтылыған ешқандай саған жоқ, жазылау, ескертуге сол болған жоқ. Қаншама уақыт жүрді, сол шеп көжеп айтыс. Ал енді бірақ тосқауыл ойыншылар көп болды, өте көп болды. Оны не айтасың енді, бірақ соған төзуге тура келді барлығына. Шыдадық. Шыдамағанды қайда барасың, айқасып кімді жеңесің. Қалтасы бар батыраштары. Е, солай деп өлең жаздыңыз ғой. Иә, солай. Жығылып сүрініп әйтеуір бүгін кең заманға жеттік қой. Мына мен Алматы қаласының әкімінің орынбасары болды. Сейдуманов деген. Төресті жаптырып тастап, ертең айтыс болайын деп отыр екі күннен кейін. Төресті бергізбей тоқтатасың деп. Бұны қайдан шығардың деп едім. Ана мемлекеттік секретар Құлмұхаммедке барып соған айтты деді. Астанаға ұшып бардым. Құлмұхаммед бір жиналыста отыр екен, соны алып шығып сөйлесіп айттым, сіз айтты деп отыр ғой деп. Жоқ, аша берсін, рұқсат деді. Қайтып келсем Сейдуманов көнбейді, жоқ. Бірдеңені бүлдіресіңдер. Айттым, ана халық шулап қояды, ертең айтып шығып тастасын. Шулап кетсе атамын деді. Айттым, сен мықты екенсің онда. Бұл қай жылдар а? Осы 7-8 жыл болып кетті ғой. Атамын деді. Көрермендеріңді. Осыларға не айтуға болады енді. Жаңа сөзіңізде Дариға Назарбаева деп қалдыңыз. Жалпы осы айтыстың төңірегінде біз бала күнімізден осы айтысты сахнаның сыртында өсіп жүрдік қой енді. Ақиқаттан аңызы қатар жүреді, бізге ақиқаты керек. Мына 2000 жылдары жекпе-жек деген бір әдемі жоба болды, өзіңіз жаңа айтып өттіңіз. Тікелей эфирде ақындардың сөзі монтаждың құрбаны болмай, халыққа да билікке де тікелей жетіп отырды. Менің есімде айтыстың осы ширек финалында Балғынбек Имашев пен Меліс Қосынбаев айтысты сол айтысты. Меліс ағамыз қызды қызды мен бе, әйтеуір Балғынбек ағамызға хан ордасын шауып ал шаман келсе деді. Балғынбек ағамыз бір сөзінде мәжілісін мәңгіртумай, сенатымай, саңғыртымай деген әлі Кенен Әзірбаевтың жоқтауымен бір әнге салып айтып шықты. Ортада 30 минуттық демалыста сізге бір қоңырау шалынды, сол қоңырауда Дариға Назарбаевамен сөйлесті Жүрсін ағамыз деген бір әңгіме бар. Ол рас па? Рас болса екеуі ара диалог қалай өрбіді? Өзің айтып отырсың ғой, айтысты аңыз көп. Иә. Сондай аңыздың біреуі бұл. Еш уақытта ондай қоңырау шалған жоқ. Оның үстіне Дариға тиіскен жоқ. Қалай өтті, солай өтті. Бірақ ескертуді сіз өз тарапыңыздан жасадыңыз. Өз тарапымен жасаймын ғой, анау өте не сөздер болғанды. Ешқандай қазынға да сыймайтын, жоны көтеріп тұрған бөтен сөздер ғой. Ол не нәрсе ол? Кішкене мәдениетсіз байлық деген болу керек қой. Оның да қатты сөздер айтылып жатыр ғой, бірақ дұрыс тірісін жатқызып айтып, астарлап айтып жеткізсе қазақтың сөзінің мүмкіндігі жетеді ғой бәріне, қалай болғанда да. Мына аңыз деген нәрсе жаңа осы үйге келе жатқан кезде бір есіме бір оқиға түсіп кетті. Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевтың 100 жылдығы болды ғой. Иә. Өте бір қиын өтті сол айтыс. Құзырлы органдардың күзетуімен өтті. Сол жерде естігенім, сахнаның сыртында естідім бұл әңгіме қаншалықты рас өтірік екенін. Сахнада шай құйып жүрген қыздар бұлар ұлттық қауіпсіздік комитетінің қыздары дейді. Сахнаның сыртындағы әңгімелерді. Бұл да бос сөз. Бос сөз бе? Сахнада шай құйып қыздарды біз өзіміз шақырадымыз таңдап. Кішкене бойы басты жуу. Иә. Ұлттық киім кигізіп ондай әңгіме жоқ. Қонаевтың екі түрткісі ғой, Қонаевтың мүшел тойына байланысты. Екеуі де қиын жағдайда өтті. Балуаншылықты сарайында өткіздік біреуін. Ол сарайдың сыртына 72 шаршы метр Қонаевтың суретін салып қойдық. Қонаевта ер қайда деп? Қонаевта ер қайда деп. Соны алдырды ғой. Жаңағы Алматы қаласының билігінде отырғандар. Афишаны алды ма? Алды, алдырды. Істейсің енді. Бірақ Қонаевта тұлғаға арналған айтыс дүркіреп өтті, дүрлеп өтті. Ақындар да осы барын салып айтуға тырысып бақты. Мысалы мен өз басым Қонаевты соншама ұлы адам деп есептемеймін. Өйткені жіберген көп қателіктері бар. Шершілдікке салынған кездері болды. Мынау арқадан шыққан көрнекті қайраткерлерді қызметке қоймай қудалау деген ерні Бөкетовті қудалау, Қаныш Сәтбаевты қайтыс болып кеткен соны қудалау, кітабын шығартпау деген жұмыстар бәрі менің көңіліме дағата қалады. Бірақ қалай болғанда қазаққа еңбегі сіңген адам. Біз бәрі бірдей жақсы болсын дейміз, оған болмайды ғой. Бірісі нашар болады, бірісі тәуір болады.
Соны ардактап өткөрөйүк деп Конайпте жер кайрыгын айтып сонун чыктым. Түшүнүктү. Жалпыга Ресейде Масликовту КВН менен калай байланыштырса, Казакстанда айтыс менен дал ушул байланыштырат го энди. Жалпы КВН'ден чыккан Масликовтун сарбаздары өтө көп. Комеди клуб болуп, жеке арна болуп ачылып кетти шагын бир КВН-чиктердин өзү. ТНТ каналында азыр Успак жобалар бар деген сыякта. Жалпы Ресейдин медиа саласын осы Масликовтун сарбаздары жабалап болду ошол заманда. Энди сиздин де акындардын арасында эстрада багытына кетип жаткан, саясатка барып жаткан өнөрпаздар өтө көп. Жалпы осы акындардын акпарат саласындагы белсенділігіне, жалпы қоғамдағы белсенділігіне көңіліңіз тола ма, әлде көпшілігі тек айтыспен қалып қойды ма? Басқа салаға кетіп қойғандардың ішінде сен де барсың мысалы. Иә. Мен осында отырсың деп. Аха. Бізде енді билікке қарай кеткен ойысқандары бар, қуантады. Иә. Ана Мажор Әлтаев, Ринат Зайцев. Тағым бар. Осындай. Бегар Шойбек. Бегар Шойбек, Байбек Қалиев. Иә. Өздерінің мүмкіндігін шешсін. Сайлап атысып, дауыс жинап, билікке аласы бір ғой, айтатын сөздерін айтып та жүр. Одан басқа енді жоғарыда жүрген ақындар жоқтың қасы. Бірақ әр салаға кетіп қалғандар баршылық. Әсіресе мен эстрадаға кетіп қалу деген. Мына кім? Тоқтар Серіков. Төреғали. Төреғали, Төрәлі. Осындай. Олар сол жерге барып жұлдыз болды. Қазіргі тілмен айтсақ. Оған неге мен ренжім? Қуанамын. Солдар айтысқа қайта соққысы келеді. Бірақ осы ақындардан жол тимей жүр. Өзі мына танылған айтыстардың жүгін көтеріп жүрген ақындар қазір баршылық қой. Солардың өзін сыйғыза алмай жатқан кезде сондай сүбелі күндерге онша есік ашып отырған жоқпыз. Күндердің күнінде мүмкіншілік беретін шығармыз. Осылай. Жалпы қуантады дейсіз ғой. Қуантады. Ақын деген кішкене араласып, қоғамдық жұмысқа берсең араласып, қоғамдық пікір туғызатын жерде де жүріп жатса, құдай сөздерін айтып жатса, оған не керек, біз қуанамыз. Жалпы айтыстың бірнеше буынымен жұмыс жасадыңыз, бірнеше буын жарқыратып сахнаға шығардыңыз, тайғыннан әкеліп топқа қосқан ақындарыңыз бар. Көкен Шәкеев, Шынболат Ділдебаевтардың дәуірі бір бөлек. Одан кейін Қонысбай Әбілов пен Әсілхан апамыздың дәуірі бір бөлек. Бейгарыс пен Мұхамеджанның дәуірі бір бөлек, тіпті бізден кейін де айтыстың бірнеше буыны сахнаға шығып жатыр. Келді, келді бар. Қай буын шашыңызды көп ағартты аға? Сендер ағартып тұрсыңдар. Біз жалпы ағартушылық байланысып жүрміз аға қазір. Сол ағартушылықты басқа салаға жүрмей. Аха. Мен сені өте жоғары бағаладым. Кезінде әкімге айттырдым ғой. Иә, иә. Сен айтқан әкім көнбей. Ол не болады бала сен айтысқа. Сосын мен саған салмақ салдым, сен әкең көндіріп әкелдім. Қандай керемет тарихи айтыс болды деп есептеймін мен. Оның мәтінін де жарияладық газеттерге. Айтыстың бір жабылып қалған кездер еді ғой. Иә. Сол жолын ашу үшін сондай әрекеттерге бардыңыз ғой. Жаңағы өзің айтып отырған анау үлкен бұрынғы ескі ақындар болды ғой енді. Иә. Көкен Шәкеев, Манап Көкенов, ана Көкбөктідегі кім еді? Қалихан Алтынбай. Тәушен. Олардың жөні бөлек, шын болады. Олар дәстүрді, салтты да білетін, жөн білетін кісілер еді. Одан кейін жаңағы Әсілхан, Әсия, Қонысбайлар келіп, олар да солардың салған ізіменен. Соның кейін дәуірліп, ақындардың дәуірі деген болады менің түсінігімде. Иә. Бір мезгіл дәуірлейді. Мұхамеджан дәуірледі бір кезде. Елді ұйытып, оның өлеңі басқа өлең болып шықты. Біздің айтыстың өлеңінен гөрі. Ақындар соның ізіменен жүруге тырысып, сондай көркем, образды өлеңдерді айтуға тырысып бақты. Енді соның кейін жас буындар келді ғой енді. Иә. Сен нешедесің, 30-дан астың ба? Астым. Сол 30-дан асқан бір кішкене қиыншылықтар әкелді біраз. Мақсат Ахан, өзің Иранғайып, Күзембайып, айтысқа бармаймыз, қатыспаймыз деп лаңсалды бір жолдары. Алтын домбыраға қатыспаймыз. Иә. Соны әңгіме шығатын күні анау жүрісіндермен отырған жерде әділет болмайды. Болмаса көрейік деп өткіздік қой. Кеше ғана мақсат соңғы алтын домбыраны жеңіп алды. Қандай керемет өнерімен жұртты үйтіп. Енді қазір жастар шығып келеді көп. Көп. Сыйғыза алмаймыз. Осы ертең студенттердің айтысы болады республикалық. Нешінші рет, бесінші рет па? Ішінде әлемі жарқыраған жігіттер, қыздар бар. Солдарды самалдан кейін біз қоса бастаймыз айтыстарға. Жас сарбаздар
жаңа булактар куйулу керек болду ғой, айтсын дариясына. Дұрыс айтасыз. Енді бәрін бірдей жұсырып шығара алмайсың. Бәрін бірдей жұлысып та шығара алмайсың. Жүрек жырға бір рет шықса, жұлыс болып алып, шамалын мойындамайтындар да бар. Мен жақтырмайтын ақындарым да бар, қасаме айтайын. Мысалы, тілеу құл деген бір қыз бала тұр ғой. Атым ба? Тілеутай. Айшолпан. Айшолпанды мен мысалы, оның айтысын жаратпаймын. Бір дөкір, дөрексіздерме айтысады. Өзіне ұстауы да сондай айғай шуға басып. Бірақ халық сұрағасын қосамыз. Халыққа керек шу керек, шоу керек. Ол шоумен өзінше. Осындай ақындар бар. Халықтың сұранысы сондай болып тұр дейсіз ғой. Иә. Айтыстағы әділетке байланысты аға. Иә. Әртүрлі әзбасбақ театрлары, осы бір тамашаның тарландары, осы сізге пародия жасап, жалпы айтысқа бір интермедиялар қойып жатады ғой. Иә. Осы Көпен Әмірбекте ме, Ұлан Нүсіпәлиевте ме бір әзіл бар еді. Жүрсін ағамыз қазыларға ұпай көтертетін кезде ақындардың бағасын көтерейік. Айнұр Тұрсынбаева деп қолын бүйтеді екен, жест білдіреді екен деп. Одан кейін жаңағы Балғынбек Имашев десе бүйтіп қолын бүйтіп түсіреді екен деп. Осы сіздің сөзіңіз қазыларға қаншалық жүреді? Кезінде есімде қазақ әдебиетінде жүрсін жүйрік пе, жүре жүйрік пе деген мақала шықты. Енді шынымды айту керек, мен жаңағы өзім көңіліме жаққан ақынды тағы бір кезде даусымды көтеріңкіреп айтамын. Жүрегі деп айтпаймын ғой, өздері түсінеді. Мен жаратпаған ақын жай айта саламын. Иранғайып Күзембаевтың бағасын беріңдер десем төмен болып қалады. Оны түсініп отырады қазылар. Олар түсінеді. Бірақ олардың өзінің талғамы бар. Разы ұлмай қабыл деген сөздің майын ішкендер ғой. Иә. Яғни белгілі бір деңгейде сіздің ықпалыңыз қазыларға жүреді. Тиетін көрінеді. Өзім де байқадым. Бірақ солай ете қойдым деп айта алмаймын ғой мен енді. Иә, иә. Бірақ дауыспен, іс қимылмен білдіресіз ғой. Шынын ептеп сезетін болу керек. Жалпы одан кейін осы айтыс болып отқан кезде аға ақындарды таныстырасыз да кейде сахнаның сыртына кетіп қаласыз. Айтыстан қызық болмайтынын біліп тұрасыз ба әлде сахнаның сыртында айтыстан да қызық нәрселер бар ма? Айтыстан қызық ештеңе жоқ, мен темекіні көп тартамын ғой. Темекіні тартып келемін барып. Бірақ құлағыңызды тосып тұрасыз. Алмаймын, құлағымды тосып естіп тұрамын бәрі. Енді ол айтыстың қайсысы жақсы болатынын, қайсысы жаман болатынын мен қайдан білемін? Енді кейбір орташа ақындар шыққан кезде онда темекіні көбірек тартып отыра беремін. Жақсы. Жалпы аға сіздің ұйымдастырған өткізген айтыстарыңыз халықтың көз алдында ғой енді. Эфирден көретіндер тек оның эфирдегі нұсқасын көреді. Залға келіп көргендер залдан ғана көреді, бірақ сахнаның сыртында қаншама тағдырлардың, қаншама оқиғалардың куәсі бола алмайды. Тіпті осы айтысқа барып тұрып, қонақ үйде жан тапсырған ақындар да бар екен. Көппай Омаров туралы айтып отырмын. Осы оқиға туралы бір ашып айтып берсеңіз. Одан кейін жалпы осы айтыс болайын деп тұрған сәтте сіздің есіңізде қалған бір форс-мажор оқиғаларды айтып беріңізші. Енді көбекөң қалай қайтыс болғанын жасырып ештеңе жоқ. Ташкентке барып айтыс өткізіп 4000 адам анау Ташкенттің үлкен залында. Нишановтың әйелі мәдениет министрінің бірінші орынбасары екен, сол көп ашып сөйтетін болған. Тура айтыс басталарда таңертең сағат 7-де ме 8-де ме көбекөң жүрек талмасынан өтіп кетті өмірден. Оған не шара? Тағдырдың жазуы, мен Алматыға звондадым. Өзбекәлі Жәнібековке звондадым, хатшы, не істейміз деп. Жоқ, айтысын өткізе бер. Көбекөңді ақырын ғана еліне жөнелтіп салды. Сондай болды. Ал енді кейде ақындардың өзі кейін шегініс беріп жатады аяқ астына. Ол мына кімді көп көздесті, аян сейітіпті. Келіп тұрып айтысқа келуге, қатысуға мүмкіншілігі болмай қалады. Ар жағын айтпай ақ қояйын, солай болады. Мына Дәрібай Мұқаш Сейітқазиновтың да сондай болды. Келіп тұрып кетіп қалып айтысқа қатысып алды деген. Енді ол әркімнің жеке басының шаруасы. Мен бірақ қаталдау қараймын ондай ақындарға. Мүлдем сызып тастамағанмын, кішкене сақсынып қарайсың. Жариялап қойған айтысты жобасын келтірем деп. Болмаса бір жылы кім келді? Ана Қытайда бір үлкен абай болды. Жақсы ақын екен Жамал. Жамалхан. Жамалхан. Соны маған кім телефон шалды? Қабдеш Жұмәділов. Осындай апай келді. Соны осы айтысқа қосып жібересің ба деп. Екі ақ күн қалған. Қой ондай келіп тұрса қосайық деп қостық. Жарнамаға кетті. Аяқ астынан ақ қатыспай қалды. Оны неден қаймыққанын білмеймін. Қабыкыңыз звондап едім, Қытайға жүріп кетті деді. Онда немене бізде өре қалған деді.
Осындай форс-мажор деген осы шығар. Аяқ астынан. Ақын таппай қалды ба? Иә. Мен болып тұрды енді. Өмір ғой, әртүрлі ситуация болады. Бір ауыр болады. Мен есіме бір форс-мажор оқиға түсіп отыр. 1998 жылы Алматыда Супердода деген айтыс өткіздіңіз ғой, 8-тердің қатысуымен. Республика сарайын жалдап алып қойдыңыз, ақындардың барлығын жұптап қойдыңыз, жасыл ашқа жаздыңыз, айтыс болайын деп жатыр деп. Бірақ жүлде жоқ екен сол кезде. Иә. Сөйтіп айтысқа оң қайнаса сорпасы қосылмайтын Болат Әбілевке бір спонсорды тартудың бір технологиясын жасап, сол кісіден мәшінені алған екенсіз. Сол қандай технология өзі? Ол енді алдына барып сөйлескенімізде Мырзатай ағай екеуміз бұл жігітті түсінуге болады екен, түсіндірсе ұғады екен, бірақ сөзге кірместен қазақтың өзінің ұлтының өнеріне тіптеген бәйге не қыламын да мінекей алдарыңызға келіп отыр. Бұте Болат Әбілев осында қатысып отыр. Рахмет айналайын, бағым жана берсін. Осы сыртынан алып қаша бермей осы жігіттің жүрегіне үңілсек, біздің көбімізден гөрі қазақ қаны бар, өзімнің халқым, өзінің мемлекетінде жүрген жігіт екен. Біз осы Болаттың осы қырынан айтпаңыз тұруға тырысып бағудамыз, бағамыз. Өнерің қалауың өрге баса берсін, Болат бағам. Жүлде болмай қалған қиын, үлкен айтысқа. Иә. Негізі оның алдында жүлде беремін деп уәде бергендер бар ма еді? Жоқ. Жоқ. Ана ұстазымыз Мырзатай Жолдасбек екеуміз әрі жүгіріп бері жүгіріп ештеңе шығара алмадық. Бір Жамбылдың балалары базар ұстап тұр деп екеуміз соған бардық. Керекті алған жоқ, біз теріс айналып кетті. Сөйтіп жүргенде жаңағы кім кездесті? Бауыржан Қарабеков. Болат Әбіловтің орынбасары еді ғой. Соған айттым, яғни бастығына айтсай, қысылып жатырмыз. Көрейік деді. Сосын көрейік деген сөзім алданып, мен социалистік Қазақстан, егемен Қазақстан менен сұхбат алды да, осындай Болат Әбілов жүлде тігетін түрі бар деп жазып жібердім. Газет шыққан күні звондайды жаңағы Бауыржан. Ой, Болат өкпелеп жатыр, мен ондай уәде берген жоқпын. Не дейді? Жарайды, неше ертең қайтадан сұхбат беремін деп. Болат айнып жатыр деп па? Болат айнып жатыр. Жоқ, болмайды, онда келіңіздер деп. Мырзакүн екеуміз барып шайын ішіп, Болаттың уәдесін алып, машинасын қойдық. Бұл шантаж ғой менікі тікелей. Оның соңына дейін айтыстың соңына дейін қинап отырғызып қойыпсыз. Ол кісі кетіп қалайын десем қорқып отыр шыны керек. Жалпы осындай технология негізі көп қолдандыңыз ба? Жоқ, көп емес. Өте сирек. Көбіне айтыстың өзінің жеңушілері болды. Өз жанашырлары. Жанашырлары. Аянбайды ештеңе. Бір атақ даңқ үшін қоймайды. Иә. Мысалы мына Сәрсенов деген кісі Мұржақ Сәрсенов. Иә, иә. Көп жыл айтыстың жеңушісі болды ғой. Ол кісінің шарапатын көп көріп қойдым. Бірінші келгенімде мен ол кісіні танымаймын. Бірінші қатарда отыр екен. Жүлде жоқ. Сөз сұрады қолын көтеріп. Қасында Балташ Тұрсынбаев отыр екен. Кейде бір сырқат кісілер болады, жаңағы сахнаға шығып әр нәрсені айтып кеткісі келеді. Иә. Балташ шығар дегенде белгі берді. Шығарып едім, сол Мұржақ Сәрсенов екен, Қазпотребсоюздың төрағасы. Мен мінекей бір жүлде бір Волга беремін деді. Соны қызға келе тағы бір ақынға жүлде атады. Сосын халық шулады, қуанышқа да бер деп. Аған қарап берейін бе деді, беріңіз дедім. Онда қуанышқа да бір машина деді. Сосын күн сенбі болатын, дүйсенбі күні ертіп келді ақындардың бәрін машинасын алып беремін деді. Ертіп бардым, бәріне жаңағы беріп жатыр. Қуанышқа келгенде қуаныш, мен алмаймын машинаны деді. Маған бір газел керек болып тұр. Анда мен ел аралаймын, жүремін. Соны алып бересіз ба деді, алып беремін, бір жеті күтесің деді. Бір жетіден кейін соны берді. Қуаныш Сары Тентек. Сары Тентек деген газелі сол Өмірзақ Сәрсенов ағамыз берген ба? Өмірзақ Сәрсенов берген машина. Соның сыртына жазуын жазып алып алып, бір сайран салып жүр ғой әдімгі көрген. Иә. Осындай. Өмірзақ ағамыз. Мен газелімен жүрген білемін, бірақ Өмірзақ ағамыздың берген. Соның бергені. Жалпы енді осы айтыстан кейін халықтың тарапынан ақындар не алды, кім қанша дүние алды, қандай машина алды, қанша ақша алды деген әңгімені жазып та жатады, айтып та жатады. Сол маған батады. Ана ақынның не айтқанын да шаруасы жоқ, кім не алды деп соны санап отырады. Бірақ сіздің не алып не қойып жатқаныңызды халық білмейді ғой? Білмейді. Осы айтыстан алған ең үлкен гонорарыңыз қандай? Мысалы Мұржақ Сәрсенов маған жаңағы қонаевтың айтысында бір джип мінгізді. Сары Хаммер еді ғой? Сары Хаммер. Осы гонорар ғой бұл да енді. Иә, әрине. Көбіне сол демеушілер береді маған. Айтым сау мен. Кейде ана менің айтыс өткен жердің
Арендасынын да акчасын жоо мен кыйналып калган кездер болду. Бирин сыра кыйналып калып 600 000 мойнума минди. Сосын мен дворец жолоттойтун болдун харж төлөп. Сонун сандырактап жүрүп Храпыновтун алдына бардым. Ушундай ушундай көмөк бериңиз деп. Ол мына Зеленский деген тирештен 600 000 тонна алып берди. Осылай. Мен бир рет сизмен сапарлашып болгонумда сиз айтып өттүңүз, осы сендер Храпыновту көп әжуа жасайсыңдар өліңмен, көп тейсесіңдер, бірақ Храпыновтың айтысқа жасаған жақсылығын білмейсіңдер деп. Осы бір жақсылық қой енді. Шетет өмірге дедім. Оның басқа нелерін білмеймін ғой мен енді. Айтысқа қол үшін созған сөзге келмей. Соған риза болдым. Ол кісі ешқандай технология қолданылған жоқ. Жоқ технология. Мен оның әйелі ғой енді, Ләйлә. Ләйлә апамыз. Соны жұмыстан шығып қалған жерден жұмысқа алған. Телевидение жүргөнүмдү. Сонун көп узамады өзүмө төрага болуп келди го 2 жылдан кийин. Биз бир жагы сонун аркаланып бардым. Болмосо Ләйләге айтам го деп жок, сөз берген жок берди. Храпынып. Түшүнүктү ага. Ага, ар айтыскер акын сиздин балаңыз сыяктуу го энди. Бирок эр төстүгүн бир төбө, тогуз жылдын бир төбө дегендей марқұм Оразалы Досбосуновтун ордуна бөлөк эди. Ие. Марқұм дүниеден озған кезде де ол кісіні бір жерлейтін зираттың өзі үлкен бір әңгіме болып, оны да сіз өзіңіздің табандылығыңызбен, жанашырлығыңызбен шешкеніңізді біреу білсе, біреу білмейді, біз насихаттап айтып жүреміз. Жалпы Оразалысыз айтыстардың өтіп жатқанда бір 20 жылға жуық болып қалды ғой. Болды, 20 жыл. Оразалының орны толды ма, әлде шіркін Оразалы болғанда мына нәрсені басқаша жарлар еді ғой деп отырасыз ба? Отырамыз. Өйткені Оразалы ерекше ақын еді ғой. Оның да айтса ондай қалатын кездері болған. Иә. Көрсіктеп айта алмай. Бірақ негізгі айтыстарының бәрінде ажағынан көдіктен келген тұқымын дейді ғой. Иә. Құлманбеттің тұқымын. Құлманбеттің ұлымын деп. Өте биік дәрежелі айтыстарды бір жаңағана бір айтысын көрдім. Әбілқайырсыздықпен айтысып отыр екен. Осы күнгі ақындар айта алмайтын шындықты осы қанын сауғатып айтқан екен. Ешкімнен үркпейді, қорықпайды, солай айта білетін. Оның теңеулері де халықтық теңеулер болатын. Бірден көңілді қуана кететін, айызыңды қандыратын. Оразалының орны бөлек қой. Оразалы біз Москваға апардық қой оны. Иә. Москвадан келгеннен кейін бір шамалы күннен кейін кешке жақын біз ұлттық күрестер өте көміз жазушылар одағында бильярд ойнап отырып сол жерге келіп жолықты маған. Аға мен мына шон жаққа жүрейін деп тұрмын, сізбен қоштасып кетейін деп келдім. Оның ондай мінезі жоқ болады. Жарайды жарайды деп шығарып салдық. Кешке үйге келсем үйдің қасында Оразалы жүр. Не қылмысың Оразалы? Тәтеме қош бол деп айтайын деп оның тәтесін шақырдым, шықты. Тәтесі оны құшақтап иіскеп үйренді. Арақтың иісі бар ма дейді ғой. Арақтың иісі жоқ. Сол кетті. Таң алдында Дәуіткерей телефон шалды. Оразадан айырылып қалды, апатқа ұшырап жүріп кетті деп. Оразаның жерлеу дегенде бір ақырет болды. Мына Тұзды бастау ауылында тұрды ғой. Иә иә. Неге барсам Моллаға барсам, таудың арасынан бір қуысты көрші еді, адам бар, баласы бармайтын. Айттым, жүр Оразалыны қоя бермеймін. Ертең жолдастары келеді, халық келеді, ел келеді. Көрінді кісілер тұр ғой ана жерде, жолдың үстінде тұр. Бере алмаймын, оған рұқсат жоқ деді. Сосын әкімге бардым, ауылдың әкіміне. Одан сол түсініп тапсырма берді, айтқан жерінен беріңдер деп. Сол нұрланып тау болдым, Оразалы жазушылардан қатысы еді ғой. Бір жағы екеуі де осы нарынқұл жағынан болу керек. Сөйтіп лаңмен жүріп Оразалыны қойдық қой. Оразалының қайғысы жаныма қатты батты, мен өлеңге жаздым. Оразалы қаңылған ұқтан болар. Бөр ажалы. Сені де қинар мүмкін көр ажалы деп. Өте талантты ақын еді ғой. Оразалы ортамызда жүрсе қазір қайда басқаша бір айтыстар болуы да мүмкін еді. Оразалының әртістік қабілеті күшті болды. Иә, өзі пародия салып сөйтіп жүретін еді. Соны сахнаға шығарамын деп жүрген кезде болып кетті ғой. Жатқан жері жайлы болсын Оразалының. Осы Мұхамеджан Тазабекпен сұхбат алған кезде Оразалыға біраз дайындалып жүрдім, ол да маған дайындалып жүрді, бірақ жолымыз түйісіп кетті деді. Екеуін айтыстыру сіздің ойыңызда болды ма негізі? Болды. Сәті түспеді бірақ, иә? Өлі қойды дегеніміз жоқ қой, бір ыңғайы келгенде шығарамыз деп жүрмін.
Olmaya kaldı. Түсінікті. Кезінде Назарбаевтан кейін елдің тізгінін кім ұстайды екен деген сұрақ елдің ішінде өзектеді. Қазір Жүрсін Ермановтан кейін айтысты кім ұстақ болады екен, ары қарай кім басқарады деген сұрақ елдің ішінде желдей есіп жүр. Саясаткерлер сияқты бір дайындап жұртқа көрсетпей жүрген бір шәкіртіңіз жоқ па айтысты басқаратын? Осы ертең 12 наурызда айтыс болады ғой. Соған жүргізуші таппай қиналып отырмын. Бәрін кешегіз кейін тартып қалады. Көздеген екі шақырымыз. Ал енді басқасының сөйтіп алып қойған дегендей құдіреті де жоқ, қабілеті де жоқ. Енді бұл аса үлкен қиын да шаруа емес. Бас артық сөйлемей, қажет сөзді ғана айтып, ақындарды шығарып отыру ғой негізі. Иә. Жаңағы іріктеу, жұптау кезеңдерін басынан өткеру. Соған дайын. Мен өлгеннен кейін айтып жүре береді ғой. Бірақ тура алып кетейін тұрған бала жоқ. Бұл болған жастар ғой енді. Мына студенттердің айтысын шұғайып сезімханға беріп қойдық сен өткер деп. Иә. Сондай бір екі үш жігіт шықса, мысалы ертең наурыздағы айтысты ау қырықтан асып кеткен Төлеген Жамановқа жүктеп отырм. Тілге шебер, байыпты, сабырлы адам. Осылай бірақ нақты мындаған деп жіп тағып отырған ешкімім жоқ. Назарбаевты ешкімге жіп таққан жоқ қой, жіп таққан жібін қайтып алдым өзіне болып кетті. Жақсы аға, бүгін енді айтыстыракта болмаған бір үрдісті жасап көрсек деп тұрмыз Жүрсін аға. Немене? Өзіңіз 40 жылға жоқ біраз ақынды айтыстырдыңыз ғой, бүгін сізді де айтысқа қосып көрсек деп тұрмыз. Қайым айтыс? Жетіскен екенсің. Өлеңнің алғашқы екі қатарын мен айтайын. Қалған екі қатар. Мен айтайын алғашқы екі қатарын, қалған кейінін сен айт. Болды, алма кезек болып отырсын онда. Жүрсінсіз айтыс деген кіл маскарад, айтысты жүрсіннен соң кім басқарад? Ең қиын қосқа салып отырсың. Сіздің ұйқастарыңыз бұдан да күрделі болып жүрсін аға. Сіз Абайдың өлеңдерінің ұйқастарын өзгертіп тастап едіңіз осы отырған кезде. Қартайды қайғы ойлады ғой, ұйқы сергек. Қазаққа бұл өлеңнің шикі сермек деп. Қазақтың несібесін ит ішер деп. Оң қарағанда оңай ғой, кім басқарады, кім басқарады дегендер. Әйтеуір елден шыққан ұл басқарады. Бәрекелді. Бар екен айтысатын 300 ақын қайсысы жаныңызға күшті жақын? 300 ақын аздық етеді. Тебе қостымай ақ қойсын. Әлде тапсырады іс құжатын деп қойсаңызшы аға. Иә, одаққа кірмей жүрген ақындар көп. Аха. Түбінде тапсыратын іс құжатын. Бәрекелді. Мынаны табаласа табылмайса білмеймін енді, бірақ көріңіз өзіңіз. Сізбенен жазып тұрмыз үйде сұхбат, бұйырса бір керемет видео шықпақ. Сырым сен айтып жүрші. Үйлесіп. Үйлесіп қап дедің. Үйлесіп қап. Ондай нәшәрек қыста да айтып қоймаймын. Балтараса бұзылмайды деп айтып деген. Онда көрермендерімізге де салайық. Осы өлеңнің соңғы екі қатарын кім жалғаса, Жүрсін ағамыздың мына кітабыңызды бересіз аға біздің оқырмандарға? Берем, 5 томдығын ғой. Болды, Жүрсін ағаның 5 томдығын Жүрсін ағаның қолтаңбасымен. Бірақ ұйқасы мықты болу керек қалай. Оны өзіңіз сараптайсыз, мен алып беремін алдыңызға. Жарайды. Сізбенен жазып тұрмыз үйде сұхбат, бұйырса бір керемет видео шықпақ деген өлеңнің екі жолын жалғап жүріңіздер, құрметті достар. Келесі бір Айдар, бұл айтыстыракта бұрын соңды болмаған Айдар. Мен сіз болғаннан кейін арнайы индивидуальный подходпен келіп тұрмыз енді. Айтыста біраз жыл ақындарды жұптадыңыз, жолдары сахнада түйіспеген ақындар бар. Айтыста да өте сахнада сирек кездескен ақындар бар. Қазір сол ақындарды біз жұптап қойдық. Екеуінің ақындық потенциалын ескере отырып, қайсысы басым түсіреді? Екеуі дәл қазір айтыста деген сұрақ. Балашайым ба? Көрейік, балашамыз ба? Жоқ, дұрыстап қарасамыз ба? Кеттік. Айнұр Тұрсынбаева мен Меліс Қосынбаев 2024 жыл қазір екеуі айтыста қайсысы басым түсуі мүмкін? Енді Меліс ойлы ақын, толғау айтады. Бірақ Айнұр кішкене көбірек айтысқа қатысып тәжірибе жинақтады. Айнұр басым түсетін шығар. Бәрекелді. Жеңіс Айнұр Тұрсынбаева да. Кездескен ақындар, бірақ кездескенін халық білмейді. Бекар Шойбек пен Дәулеткерей Кәпұлы. Дау жоқ, Дәулеткерей мықты. Жақсы көремін.
Бирок бегас ишким шак келдирмейт. Айтыштым келдир го. Бегас басмысы сөзүк. Жакса. Мына жупта билмейм энди. Бегир Нашырбаев менен Сара Токтомусов болгон айтса. Бегжан жоор интеллектуал акын го. Сол жеңет чыгар. Жакса, Жеңис Бегжан да. Өтө күрдөлүү акындар заманынан озуп турган Сырым Эбесхан менен Кубаныш Максутов. Ойбой. Бирөө барт. Бирөө карт дейсиз го. Мен Сырым коймайды го. Сырым коймайм а? Жакшы го. Баракелди. Акындардын келеси жубу Жансая Мужина Айтакын Булгаков. Айтакын да мыкты, бирок мына Жансая топтон озуп жүргөн акын го. Бабында дейсиз го. Осу озуп беретин чыгар. Жакшы. Акындардын келеси жубу депутаттарын айтса Аманжол Алтаев менен Ринат Зайытов. Жалпы экөө айтышкан да? Экөө айтышкан го, бирок мен андагы айта албайм. Эмнеге айта албайсыз? Баарын айтып келип, осу эки депутаттар келгенде токтоп калмакчы эмне досу? Маган да жан керек. Экөө тең түшөт. Тең деген жок ага. Да. Акындык потенциалын эскерип, кайсы басым түшөт айтыңыз. Энди Аманжол карыдандын майын ичкен адам. Ринат сахнанын шайын ичкен адам дейсиз го? Шайын ичкен адам. Калдан жаштар го, мүмкүн Ринат башып кететин чыгар. Калктын сүйкүмүнө ээ болуп. Жакшы, балким экөөнүн айтышын алдагы убакта уюмдаштырып жиберүү да мүмкүн чыгар ага. Уюмдаштырабыз да мүмкүн. Баракелди. Депутаттардын колу тийсе. Соңго мына сурак өзүмө да кызык, кезинде бир усунуш тастап эдиңиз. Мухаммеджан Тазабек менен Жандарбек Булгаковдун айтса. Бул да кыйын. Өйткени Мухаммеджан айтыштан карайып калган шыгар, сыртта жүр го. Сондуктан сен жеңесиң дейинчи, сагандай жакшы болот. Осу жекпе жекти уюмдаштырсак калай болот ага? Оо, көнбөй каласыңдар го. Жок, эгер көнсөңдөр уюмдаштырам, эчтеңе жок. Болду. Кызык айтыш болот, жогору деңгээлде айтыш болот. Көрөйүк осуну. Көрсөк көрөйүк. Баракелди. Журушуна ага, осу айтыштарды уюмдаштырып, чапкылап арамызда аман салып жүрмүз. Убакыт бөлгөнүңүзгө рахмат, бул мазаңызды алдык энди. Бирок бул айтыш үчүн, айтышчүлөр агайын үчүн керек сухбат деп ойлойм. Өтө керемет, биз эстимеген акпараттар да айтылды. Аман салып жүрүңүз. Элдин батасы менен элдин алдында жаркырап жүрө бериңиз ага. Рахмат айналайын. Мына YouTube'тан жүрүп аткан осу жобаларың узак жашасын. Рахмат. Талай әңгімелер айтылатын ақындар көп қой бізде, айтылмаған әлі. Сәттілік тілеймін. Рахмет аға, үлкен рахмет. Жарайсың, айтыстырайық.